Сәлем, құрметті достар, сіздермен бірге Бахай. Бүгін біз комбинаторика тақырыбының екінші бөлімін қарастыратын боламыз, яғни комбинаторика тақырыбын толық аяқтаймыз. Бүгін бізде қалған бөлімдер ол көбейту әдісі және де сан құрастыру тақырыбы болып табылады комбинаториканың. Кеттік, олай болса бірден есептерден бастайық. Бұл тақырыптар нені айтып жатыр, нені түсінуіміз керек, бірге талқылаймыз. Бізге бірінші есеп айтады: асханада түскі ас мәзірі ұсынылған, 2 түрлі бірінші тағам, 4 түрлі екінші тағам, 4 түрлі алғашқы сусын және де 5 түрлі кейінгі сусын дейді. Әрбір категориядан бір нұсқа таңдап, кешенді түскі ас алудың жалпы тәсілдер санын анықтаңыз дейді. Яғни бір комплекс обед алудың қандай комбинациялар жасауға болады, соның барлық нұсқасын шығарып шық дейді. Яғни біз бірінші бүйтеміз: суптан, яғни бірінші тағамнан 2 түрлі тағамның біреуін таңдап аламын. Бұл менде теру әдісі, яғни таңдап аламын. Сонда менде алымында 2 факториал, мына жақта 2-ден 1-ді азайтамын, 1 факториал және де 1 факториалдың өзі. Бұл дегеніміз бізде 1 көбейту 2, астында 1 факториал деген ол жай ғана 1-дің өзі. 1 көбейту 1. Сонда бұл менде 2-ні береді екен. Келесі, мен аламда мынау 4 түрлі екінші тағам, яғни манты, лағман, плов деген сияқты екінші тағамнан 4-еудің біреуін таңдаймын, 4 түрлі тағамның біреуін таңдаймын. Сонда алымында 4 факториал, бөлімінде 4-тен 1-ді азайтамын, 3 факториал және де 1 факториалдың өзі. Мына жақта 4 деген ол 3 факториал көбейтілген 4. Мына жақта 3 факториал бар, және де 1 факториал деген ол 1-дің өзі. Мына екеуі қысқарды, 4-ті 1-ге бөлем, 4 шықты. Так, бұдан не байқаймыз, не байқап отырмын? Мына жақта барлық таңдаудан тек біреуін ғана алатын болсам, сол санның өзі шығады. Мына жақта да барлық таңдаудан тек біреуін ғана алатын болсам, сол санның өзі шығады екен. Демек, қазір мен 4 түрлі сусынның біреуін аламын. Менде 4 шығады, және кейінгі сусын бар, 5 түрлі кейінгі сусынның біреуін алатын болсам, ол жерде менде 5 шығады. Енді барлығын жай ғана осылай көбейте салады екенбіз. Бізде көбейту әдісі деп отырғанымыз осы. Сонда 2-ні 4-ке көбейтемін 8, 8-ді 4-ке көбейтемін, немесе былай оңай, 2-ні бірінші 5-ке көбейтіп аламын, 10 шығады. 10-ды алып 4-ке көбейтемін 40, 10-ді 4-ке көбейтемін 160 деген менде Д жауап нұсқасы шығады екен. Яғни көбейту әдісі деген осы. Жеке-жеке қанша нұсқа таңдай аламын? Мысалы 2 түрлі бірінші тағамның біреуін ғана аламын, 4 түрлі екінші тағамның біреуін аламын. Қанша тәсілдері бар, соның комбинациясын табу үшін, яғни комплексіне бір обед құрау үшін барлығын бір-біріне көбейте салады екен. Кеттік. Енді екінші есеп дәл осындай. Бізге айтады: мектепте 7 қыз және де 5 ұл оқушы бар. Турнирге қатысу үшін 3 қыз және 2 ұлды таңдаудың неше әдісі бар дейді. Жаңағыдай бір-бірден емес, енді бірден шығара салмаймыз бұны. 7 қыздың 3-еуін таңдап алайын алғашқыда. Так, 7 қыздан 3-еуін таңдап алуым керек. Сонда бұл менде нені береді? Алымында 7 факториал, 7-тен 3-ті азайтамын, 4 факториал және де 3 факториалдың өзі. Осы жерде мына 4 факториал мен 7 факториалды қысқарту үшін аны 4 факториалға келтіреміз. Ар жағындағы 5-ті, 6-ны, 7-ні жазып қойдым. Так, мына жақта 4 факториал, 3 факториалды бірден ашып жіберейін, қысқарту үшін 1 көбейту 2 көбейту 3. Мына 4 факториалдар кетті. 1-ге 2-ні көбейтсем 2, 3-ке көбейтем 6, мына 6-мен қысқартамыз. Сонда бұл жерде менде 35 тәсіл бар екен. Яғни 7 қыздың ішінен 3-еуін топқа алудың менде 35 түрлі тәсіл бар. Дәл осы сияқты енді 5 ұл оқушының 2-еуін таңдап алуым керек. Сонда алымында 5 факториал, 5-тен 2-ні азайтамын, 3 факториал және де 3 факториалдың өзі. 5 факториал 3 факториалдан қысқарту үшін 3 факториал ар жағындағы 4 көбейтілген 5-ті жазып қойдым. Мына жерде 3 факториал және де 2 факториал деген ол 1 көбейту 2, 2-нің өзі. Мына екеуін қысқартамыз, 4-ті 5-ке көбейтеміз, 22-ке бөлемін 10 шығады екен. Жай ғана енді қалғаны осы 35 тәсілмен 10 тәсілді көбейте салам. Сонда менде 3 қыз бен 2 ұлдан тұратын топты таңдаудың қанша? 350 тәсілі, яғни А жауап нұсқасына сәйкес келеді екен. Үшінші есептің де логикасы дәл осындай. 4 тәптер мен 7 кітаптың ішінен 3 тәптер мен 2 кітапты неше тәсілмен таңдауға болады дейді. Бірінші біз 4 тәптерден 3-еуін таңдап аламыз. Бұл бізде алымында 4 факториал, мына жақта 4-тен 3-ті азайтамын, 1 факториал және де 3 факториалдың өзі. 1 факториалды ескермесек те болады, себебі ол 1-дің өзі. Кез келген санды 1-ге бөлсем, соның өзі шығады, ешқандай өзгеріссіз болады. Сонда 4 факториал деген 3 факториал көбейтілген 4. Мына жақта 3 факториал, екеуін қысқартып тастаймыз. Сонда менде 4 түрлі тәсіл бар екен. Кеттік. Дәл осылай бізде енді 7 кітаптың ішінен 2 кітап таңдаудың неше тәсілі бар екен? Алымында 7 факториал, 7-тен 2-ні азайтамын, 5 факториал және 2 факториалдың өзі. Кеттік. Мынаны 5 факториал келтіру үшін 5 факториал, ар жағындағы 6 мен 7-ні жазып қойдым. Мына жақта 5 факториал жазамыз, 2 деген 1 көбейту 2, 2-нің өзі. Мына екеуін қысқартып жібереміз. Так, енді мына жерден тағы да не нәрсені қысқартсам болады? Былай жасайын. 2 менен қысқартып жіберейін 6-ны. Мынау 1 болады, мынау 3 болады. Сонда бұл бізде 21. Енді жай ғана 4-ті 21-ге көбейте саламыз. Сонда бұл менде 84 тәсіл деген жауапты шығарады, яғни Б жауап нұсқасына сәйкес келіп тұр.
Кеттік төртінші есеп. Төртінші есепте дәл осындай физикадан бақылау жұмысында 5 әртүрлі жеңіл есептер, 4 әртүрлі орташа деңгейдегі есептер және 6 қиын есептер ұсынылады. Құрамында әр деңгейден бір есептен алып 3 есептен тұратын бақылау жұмысының әртүрлі нұсқаларын қанша тәсілмен құрастыруға болады. Өте оп-оңай. Яғни бір қиын есеп болу керек ол жерде. Так, жазу дұрыс болмады ғой деймін. Так, бір қиын есеп болу керек. Одан кейін бір орташа есеп болу керек. Кейін бір жеңіл есеп болу керек. Демек, бұның қанша тәсілі бар дейтін болсақ, біз бүйтеміз. 5 түрлі жеңіл есептің біреуін аламыз, бұл бізде 5 шығады. Жаңа айттық, мына жері 1 болатын болса, астындағы санның өзі шығады. Дәл сол сияқты 4 орташа есептің біреуін аламыз, 4 шығады, және де 6 қиын есептің біреуін аламыз, 6 шығады. Осы жерден 5 көбейтілген 4 көбейту 6, яғни 4-те 5-ке өтсем 26-ға көбейтетін болсам, 120 тәсілі бар екен бізде нұсқаға жасаудың. Яғни 5 әртүрлі жеңіл есеп, 4 орташа, 6 қиын есептерден мен 120 түрлі нұсқа құрастыра аламын. 3 деңгейден бір-бірден болатын бір нұсқалар жасау арқылы. Кетті. Енді 5-ші есеп. 5-ші есеп айтады бізде сыныпта 8 оқушы шахмат ойнайды, және 6 оқушы волейбол ойнайды. Қанша тәсілмен 3 шахмат және 2 волейболшыны таңдауға болады. Дәл жаңағы сияқты біз ең алдымен 8 шахматшыдан қанша 3 шахматшы таңдап алу керекпіз дейді. Сонда ана жақта 8 факториал, 8-ден 3 тасайтам 5 факториал және де 3 факториалдың өзі. Сонда мынаны 5 факториал ар жағындағы 6 және 7, 8 жазып қоям. Мына жақта 5 факториал, 3 факториалды ашамыз. 1, 2, 3 деп. Мына екеуі қысқарып кетті, және де мынау 6 болады. Жоғарыдағы алдындағы 6-мен қысқарады. 8 жерде жетім, әрине 56. Дәл осылай мен енді 6 волейболшының ішінен 2 волейболшыны таңдап алуым керек. Сонда 6 факториал, 6-тан 2-ні азайтамын, 4 факториал және де 2 факториалдың өзі. Мынау сонда 4 факториал, ар жағында 5 пен 6-сы бар. Так, мына жақта 4 факториал, 2 факториал деген 2-нің өзі. Екеуін қысқарт жүреміз 4 факториалдарды. Так, 5-ті 6-ға көбейтсем 32-ке бөлетін болсам 15. Дәл осы жерден біз 15-ке көбейтіп жіберуіміз керек 56-ны. Так, бұны калькуляторға қолданбайсылайық. 56-ға көбейтетін болсам 15-ті. Менде 840 түрлі тәсіл, яғни Б жауап нұсқасы шығады екен. Кеттік. Бізде осыменен көбейту әдісі аяқталды. Яғни өте оңай. Жеке-жеке с-ға сала саламыз, яғни СНК-ға теру тәсіліне сала саламыз. Одан кейін шыққан жеке-жеке нұсқаларды бір-біріне көбейте саламыз. Көбейту әдісі дегеніміз осы. Енді біз сан құрастыруға көшейік. Бізге айтады, 5, 6, 7 цифрларынан неше 2 таңбалы сандар құруға болады. Так, біз кеттік. Цифр менен әріпті бірінші айырмашылығын түсініп алайық. Цифр дегеніміз ол бізде қазақ тіліндегі әріп сияқты. Яғни бізде қазақ тілінде 42 әріп болатын болса, математикада бар болғаны 10 цифр бар. Ол бізде 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Бізде осындай 10 цифр бар. Барлығы 10 цифр бар. Қазақ тілінде 42 әріп бар, бірақ миллиондаған сөз бар. Миллиондаған сөзді мен жазу үшін 42 әріпті пайдалансам жеткілікті. Дәл сол сияқты бізде де миллиондаған шексіз сан бар, бірақ оларды жазып көрсету үшін маған белгілі цифрлар 10 цифр жеткілікті. Енді айтады, цифрларынан неше 2 таңбалы сан құрастыруға болады. Бұны ең алдымен біз қарапайым өзіміз есепте алатын мынандай тәсілге жүгініп көрейік. Цифрларынан неше 2 таңбалы сан. Так, 2 таңбалы сан құрасам болады. 56 деген құрасам болады, кейін 57 деген құрасам болады, кейін 55-тің өзін құрасам болады. Дәл сол сияқты келесі 65, 67, кейін 66 деген сан құрасам болады екен. Енді келесі 75, 76, 77 деген сан құрасам болады. Мына берілген цифрларды пайдаланып 2 таңбалы болады. Яғни 2 цифрдан ғана тұратын. 2 таңбалы, яғни 10-нан 99-ға дейінгі сандардың арасы. Сонда менде барлығы қанша түрлі тәсіл болады екен? Мына жерде барлығы менде былай қарай 9 тәсіл болады. 9 тәсіл болады. Енді бұны біз формула арқылы есептеуді үйренейік. Мынаны былай есептеу жол арқылы есептейтін болсам, қазір менде 120 тәсіл шығып кететін есептер болған кезде мына жазып отыру өте тиімсіз болады. 2 таңбалы десе, біз ең алдымен 2 ұяшықты сызып қоямыз. 2 ұяшық сызып қоям. Былай жасаймын енді. Мына жерге 5, 6, 7 дейтін менде қандай бар? 3 вариант бар. 3 вариант, яғни 5-ті қойсам болады, 6-ны қойсам болады, 7-ні қойсам болады. Демек, мына жерге 3 цифрдың біреуін қоям. Келесі мына жерге қанша тәсіл бар? 3 цифрдың біреуін қоям. Сонда менде жай ғана 3-ті 3-ке көбейтсем, осы жерден 9 шығады. Мынау 9 тәсіл деп отырғаным осыны шығарып береді екен.
Енді мына жерде маған мынандай шарт берілсе, бұл есепті өзіміз ары қарай дамытайық. Маған әртүрлі цифрдан тұратын десе, әртүрлі цифрдан тұратын, немесе бұны цифрларды қайталамай жазу деп айтамыз. Қайталамай жазу. Так, бұл кезде біз қандай тәсілді қолданамыз? Дәл осы варианттар шығады, тек қана мынау соңындағы 55, 66, 77-ні сызып тастаймын. Неге? Себебі бізде әртүрлі цифрдан тұру керек. Яғни 5-ті тек бір-ақ рет қолданылам, 6-ны тек бір-ақ рет қолданылам, немесе 7-ні тек бір-ақ рет қолдануым керек дейді. Сонда бұл жерде біз қарап отыратын болсақ, 6 тәсіл шығады. Так, бұны енді есептеудің қандай жолы бар? Бізге былай беріп қояды. Дәл жаңағы екі ұяшықты сызатын боламыз. Бізде қанша вариант бар? 5, 6, 7-ні қоятын болам. Енді менде бірінші мына ұяшыққа жазатын болсам, 3 түрлі вариант бар. Либо 5-ті қоя алам, либо 6-ны, либо 7-ні қоя алам. Енді келесіне өткен кезде біз цифрларды қайталамаймыз деп кез келген бір вариант сызып тастаймын. Допустим, 7-ні уже қолданып қойдым деп сызып тастасам, мына жерге 2 жазамын. Сонда 2 көбейтілген 3 осы 6 тәсілімді шығарып береді екен. Түсінікті деп ойлаймын. Цифрлар ешқандай шарт бермесе қайталап жаза беруге болады. Әртүрлі цифрлардан тұратын сан құрастыр, немесе қайталама бір цифрды десе, бізде 6 ғана тәсіл шығады екен. Яғни бір цифрды тек бір-ақ рет қолдану керек деген шарт болады ол жерде. Кеттік. Енді 7-ші есеп бізге айтады. 2, 3, 4, 5, 6 цифрларынан цифрлары қайталанбайтын неше 2 таңбалы сандар құрастыруға болады дейді. Бізде ең бірінші шарт бар, бұл 2 таңбалы сан болу керек. Бұл бізде 2 таңбалы сан болу керек. Яғни 2 ұяшық сызам. Енді айтады. 2 таңбалы деген орындадық, цифрлары қайталанбау керек. Демек, мына жерге 1, 2, 3, 4, 5 цифр бар. Дұрыс па? 5 цифрдың біреуін қоя аламын мына жерге. Дәл сол сияқты бағана мына есепте болды. Қайталамау керек десе, кез келген біреуін алып сызып тастаймын. Мысалы, мен 4 сызып тастағым келіп тұр. Яғни 4-ті уже қолданып қойдым, мына жерге 4 қойып қойдым деп санаймын да. Мына жерге қанша вариант қалады енді? Бағанағы 5 емес, уже 4 вариант қалады. Яғни бір цифрды қолданып қойдым. Сонда барлығы менде 20 тәсіл деген жауап шығады екен. Яғни цифрларын қайталаған жоқпыз, 2 таңбалы сандар құрастырдық. Кеттік. Енді 8-ші есеп бізге айтады. 0, 1, 2, 3, 4 цифрлар арқылы неше 3 таңбалы әртүрлі цифрлардан құралған тақ сан құрастыруға болады. Менде 3 шарт бар. Біріншісі ол 3 таңбалы. Яғни 3 ұяшықты сызып қойдым. 3 ұяшықты сызып қойдым. Енді әртүрлі цифрлардан құралған тақ сан болуы керек. Менде тақ сан болудың шартын қарастырайық. Ол тақ сан болу үшін не болу керек? Мысалы, бізде 21 деген ол тақ сан, 2 бүтін бөлінбейді, дұрыс па? Немесе 43 деген ол менде жай сан, немесе 217 деген ол менде тақ сан, мынаның барлығы тақ сандар. Немесе 57 деген ол менде тақ сан, немесе 6729 бұл менде тақ сан. Бұның тақ сан екенін қайдан білдік? Мұның соңғы цифрлары менде тақ сан болу керек. Соңғы цифры тақ болу керек. Яғни 2 бүтін бөлінбеу керек. Сол кезде бұлар бізде тақ сан болып табылады екен. Демек, мен қай жерде, мынандай ережелерде, яғни бұндай есептерде, қай жерде менде сан қоюға болмайтын бір исключениелер бар, белгілі бір сандарды ғана қоя алатын шарттар бар, сол ұяшықтан бастаймын. Тақ жұп десе, бұл ең соңғы ұяшыққа келем. Тақ болсын, жұп болсын десе, ең соңғы ұяшыққа келемін. Енді бұл жерге мен қандай варианттар қоя алам? Біз айттық, бұл тақ сан болу үшін соңғы цифры тақ болу керек. Бұл жерде 1-ді қоя алам, немесе 3-ті қоя алам. Демек, менде 2 түрлі вариант бар. Дұрыс па? 2 түрлі вариант бар. Мен бұл жерге 1-ді қоям, немесе 3-ті қоям. Демек, 2 түрлі вариант бар екен. Енді бізге айтып тұр. Тақ сан екенін орындадық. Соңғысына әйтеу тақ цифрдың біреуін қойдық. Маған айтады, әр түрлі цифрдан құралған. Яғни бір цифрды бір-ақ рет қана қолдануым керек. Демек, мен мына жерде 3-ті қолданып тастадым деп сызып тастаймын. Енді тағы да бізде бір нюанс бар. Ол мынау басына келем. Соңын орындағаннан кейін енді басына келуім керек. Қай жерде исключение бар, сол жерге тоқталамыз дедік. Бұның исключениесі қандай? Мысалы, менде 0,2 деген 3 таңбалы сан бар ма? Жоқ. Әрине бұндай сан жоқ. Немесе 0,42 деген жоқ. Яғни біз санды 0-ден бастай алмаймыз. 0-ден басталатын ешқандай 2 таңбалы, 3 таңбалы, 4 таңбалы цифр жоқ бізде. Демек, мына жерге 0-ден басқа қайсыларын қоя аламыз? Так. Мына жерге 0-ден басқа қайсысын қоя алам? Мен 1-ді қойсам болады, 2-ні қойсам болады, 3-ті сызып тастадық, 4-ті қойсам болады. Демек, 3 цифрдың біреуін қоя аламын. Бізде жаңа айтқан едік. Әртүрлі цифр, яғни қайталау болмайды. Допустим, мен 4-ті қойып тастадым деп,
4-ті сызып тастаймын. Сонда мына жерге ортасындағы ұяшыққа ешқандай исключение жоқ. Қандай цифр қоя аламын? 0-ді қойсам болады, 1-ді қойсам болады, 2-ні қойсам болады. Демек, үшеуінің біреуін қоямын. Сонда 3 көбейтілген 3 көбейтілген 2. Яғни 3-ті 2-ге көбейтемін, 9, 2-ге көбейтілген 18 түрлі тәсілі бар деген жауап шығады екен. Демек, біз мынандай қорытындыға келеміз. Егер жұп тақ деген бір шарт айтылса, соңғы ұяшық жауап береді ол. Жұп пен таққа соңғы ұяшық жауап береді. Келесі енді 0 деген цифр кездессе ішіне, онда одан кейін басына барам, кейін барып ортасындағыларын орындайды екенмін. Кетті. Олай болса 9-шы есеп бізге айтады. 0, 1, 2, 3, 4 цифрлар арқылы неше үш таңбалы әртүрлі цифрлардан құралған тақ сан құрастыруға болады дейді. Так, мына есеп қайталанған екен. Кеттік. Олай болса 10-шы есеп бізге айтады. Жазылуында әртүрлі жұп цифрлар болатын неше үш таңбалы сан бар дейді. Мынау енді жауап нұсқаларымен әдемі берілген екен. Бізге айтады. Жазылуында әртүрлі жұп цифрлар. Так, жұп цифрлар дегенге тоқталайық. Я, жұп цифрлар дегеніміз ол бізде 0, яғни 2-ге бөлінеді. Одан кейін 2, одан кейін 4, одан кейін 6, одан кейін 8. Я, мына цифрларды пайдаланып, бізге неше үш таңбалы дейді. Яғни 3 ұяшықты сызып қоятын боламыз. Так, 1, 2, 3 ұяшықты сызып қоямыз. 3 таңбалы сан деген. Орындадық, 3 ұяшықты сыздық. Әртүрлі жұп цифрлар болатын неше үш таңбалы сан. Маған бәрібір ол тақ болсын, жұп болсын, ештеңе айтылмаған. Демек, соңғы ұяшықтан бастамаймыз. Менде уже 0 бар. 0 бар кезде біз басына баратын едік. Яғни басына 0-ден басқа барлық цифрды қоя аламын. 2-ні қоя аламын, 4-ті қоя аламын, 6-ны қоя аламын, 8-ді қоя аламын. Яғни менде 2 қойсам болады, 4 қойсам болады, 6 қойсам болады, 8 қойсам болады. Яғни 4 түрлі цифрдің біреуін қоямын. Яғни 4 вариант бар менде ол жерде. Допустим, 8-ді қойып тастадым деп. Соны сызып тастаймын. Мына жерде так, бізге айтқан ғой, әртүрлі болатын. Яғни қайталамау керек. Сол үшін мына жақтағы 8-ді варианттан алып тастаймын енді. Так, мына жерге қанша цифр қоя аламын? Бұл жерге де 0-ді қоя аламын, 2-ні, 4-ті, 6-ны. Яғни 4 түрлі вариантым бар әлі. Допустим, 0-ді қойып тастадым деймін. Мынау соңына қандай санды қоямыз біз? Әрине қанша? 1, 2, 3 тәсіл қалды. 3 тәсіл қалды. Сонда 4 көбейтілген 4 көбейтілген 3. Бұл менде 4 4 16, 3-ке көбейтем. 48 түрлі тәсіл бар деген жауапты шығарып береді екен. Сан құрастыру дегеніміз осындай. Оп-оңай, соңғы ұяшық бізде тақ жұп деген шарт болғанда іске қосылады. Бірінші содан бастаймыз. Одан кейін 0 болатын болса, бірінші ұяшық іске қосылады. Одан кейін ортасындағыларда бәрібір қайталама деген шарт болатын болса, біз сызып тастап отырамыз. Егер ешқандай шарт берілмесе, жай ғана сол варианттарды сызбай орнына қоя береміз. Дәл мына жердегі тәсіл сияқты. Яғни мына жерге үшеуін қойдым. Қайтала деп әртүрлі болсын деген шарт жоқ. Мына жерге демек тағы да сол үш варианттың біреуін қоя саламын. Жалпы бүгінгі тақырып түсінікті болды деген ойдамын. Олай болса қош сау болыңыздар. Сіздермен бірге болған Бақай бүгінгі алған білімдеріңіз өздеріңізге пайдалы болсын.